Şejire tarату kazak halkının erte zamanlarda kalıptasıp, ırpaqtan ırpaqqa jalgasıp kele jatkan mäni men mağızı zor dästürü. Osı dästür ayasındagı kağıda boyunca, es bilip etek jeñin jiya bastagan är balaga, eñ kemi özinin ruu men jeti atasının esimderin jatka bilu mindet. Al onun kököyine argı tegi turalı mälimettärdi toqıtıp, umutulmastay etip jattatu ülkendärdin parızı. Бұл тақырыпты қаузаған еңбектерге көз жүгіртсек, шежіренің мынадай мақсаттарға қызмет еткенін аңғаруға болады. Ұлт салауаттылығы, ұрпақ саулығы. Тарқатып айтсақ, генетиканың заңдылықтарын ұғынып, толық меңгерген ата-бабаларымыз жеті атаға толғанға дейін некелеспеу керек деген қағиданы қатаң ұстанған. Міне, осы тұста шежіренің маңызы қаншалықты екені айтпаса да түсінікті. İyisi Kazak'tın barlığı bir atanın balası degen oydı sanağa sinirü. Yağni bu jerde şejire ultımızdın bir tutastığın aygaqtaytın ideologiyalıq kuraldın kizmetin atkarıp tur desek de boladı. Ulttık bolmısımızdın kalıptasuına zor ıqbal etken mifologiyalıq tanım men tüsünüklerdi saqtap, jetkizu. Kazak atau men jekelegen rulardın ataularının şığu törkünü jaylı aңыз әңгімелер осыған дәлел. Халқымызда шежіренің негізгі таралу жолы жөнінде әйгілі мәшһүр Жүсіп Көпейұлы өзінің Қазақ шежіресі атты еңбегінде былай дейді. Естігенін ұмытпайтұғын, құлағының тесігі бар, кеудесінің есігі бар, ұқпағұлақ жандар болған. Сондай жандардың айтуы менен кеудесі қат, естігені, көргені жат болған қариялар кейінгіге ауыздан ауыз алып айтумен үлгі өсиет қалдырған. Алайда қазақ рулары шежірелерінің қағазға түскен жазбаша нұсқалары да барын ескерген жөн. Ондай деректерді қамтыған орта ғасырлық шығармалар қатарына Мұхаммед Хайдар Дулатидің тарихи Рашиди, Әбілғазы Бахадырханның шежіреи Түрки, Қадырғали Жалайыридің жамият тауарих сынды еңбектері жатады. Халқымыздың тарихи тақырыбына дана абай да қалам тербеп, біраз сөз қазақтың қайдан шыққандығы туралы деген очерк жазғаны мәлім. Бұл туындысында ұлы хакім ауызша деректер мен араб, парсы тілдеріндегі тарихи әдебиеттерден алған мағлұматтарды қорыта отырып, қазақтың арғы тегі жөніндегі сол кезде пайда болған жаңсақтықтарды атап көрсетіп, туыстас түркі халықтары туралы да айтқан. Шежіре тақырыбын сөз еткенде ойға оралатын сүбелі еңбектің бірі Шәкәрім Құдайбердіұлының «Түрік, Қырғыз, Қазақ һәм хандар шежіресі» шығармасы. Ежелгі ғасырлардан жеткен жазбаша тарихи деректер мен халық арасындағы аңыз әңгімелерге сүйене отырып жазылған туындыда автор қазақ халқының түркілік негізін дәлелдеп, ұлы далада салтанат құрған хан әулеттерінің ата тегін, рулардың тарихын, шежіресін баян етеді. Шежіре тақырыбында Шоқан Уәлиханов, Мұхамеджан Тынышбаев, Мұстафа Шоқай, Әлихан Бөкейханұлы, Ахмет Байтұрсынұлы сынды дара тұлғаларымыз зерттеу еңбектер жазған. Еліміз тәуелсіздік алғалы бері шежіре тарату дәстүрі қайта жаңғырып, тың серпінмен жүзеге асырылып келеді. Қазына кеуде қарияларымыз, зиялы қауым өкілдері бастамашы болып, көптеген шежіре кітаптар жарық көрді. Олардың арасында жалпы қазақ халқының шежіресі деп аталған жинақтар, жүздер мен жекелеген рулардың және олардың ішіндегі тармақтарының шежірелері бар. Арагідік шежірелер тың деректермен толықтырылып, жаңа редакцияда жарияланып тұрады. Шежіре ұғымын жаңғыртуда ауызша баяндау, кітап шығару сияқты дәстүрлі жолдармен қатар ақпараттық технологиялардың да кеңінен пайдаланылып келе жатқанын атап өткен абзал. Қаншама қиын-қыстау кезеңдерді басынан өткерген халқымыз үшін генофонд тазалығын қамтамасыз етудің, ұрпаққа идеологиялық тәрбие берудің, мифологиялық таным түсінікті сақтаудың құралына айналған шежіре тарату дәстүрінің ұлыларымыз бен арыстарымыздың еңбектеріне арқау болып, тіпті көп жағдайда дерек көзінің қызметін атқаруы, еліміз жүріп өткен тарихтың бұраланға толы жолында көмескі тартпай, жаңа заманда соны тәсілдер арқылы тың серпінмен жаңғыруы шежіренің нағыз көнермейтін асыл құндылық екенін айғақтайды.